Биыл мәшһүр Жүсіп Көпейұлының туғанына 160 жыл толды. Ата-анасының азан шақырып қойған аты Адам Жүсіп. Жастайынан аңыз дастандарды, поэмаларды тамаша орындағаны үшін оны мәшһүр деп атаған. Бұл араб тілінен аударғанда даңқты, танымал, лайықты дегенді білдіреді. Мәшһүр Жүсіп алдымен ауыл мектебінде, кейін Ташкенттегі Бұхара медресесінде білім алған. Араб, парсы, шағатай орыс тілдерін еркін меңгерген. 1875 жылдан бастап ауыл мектебінде мұғалімдік қызмет атқарып, публицистикамен белсенді айналысқан. 3 мәрте Орта Азияны аралап, Самарқанд, Бұхара, Ташкент, Түркістан қалаларына сапар шеккен. Қазақ поэзиясын, туған халқының тарихы мен этнографиясын жақсы білген. Қазақ халқының фольклорлық мұрасы мен әдебиетін жинақтаған. Оның очерктері мен мақалалары Дала Уалиятың газеті және Айқап журналында бірнеше мәрте басылып шығарылған. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы поэзиялық шығармалардың авторы. 1906-1907 жылдары Қазан қаласында Құсайыновтар баспасынан 3 бірдей кітабы жарық көрген. Олар хал-ахуал, тірлікте көп жасағандықтан көрген бір тамашамыз Сарыарқаның кімдікі екендігі. Бұл шығармаларында автор қоғамдағы теңсіздік, қазақ халқын өнер білімге баулу, еңбек құқығы және сөз еркіндігі секілді өзекті мәселелерді көтерді. Кезінде солақай саясаттың кесірінен араб харіптерімен жазылған шығармаларға тыйым салынды. Еңбектері жарыққа шығарылмай қудаланды. Белгілі ақын Сұлтан Махмұд Торайғыров қазақ тілінің тазалығы мәселесін көтере отырып, мәшһүр Жүсіп шығармаларынан мысалдар келтіргенде, оның атын көрсетпеу фактісі кездейсоқ емес. Анама хат, жалғанда таппай бір жар жалғыз жүрдім атты өлеңдері көрнекі болып саналады. Бұл өлеңдерде өз дүниетанымын білдіреді, адамдар арасындағы қарым-қатынас жайлы, кімнен үйреніп, кімнен жирену керектігі туралы жазады. Бұл өлеңдерді оқи отырып, сол кездегі халықтың өмірі мен тұрмысы, оның психологиясы мен дүниетанымы туралы жан-жақты түсініп алуға болады. Араб және парсы тілдерін жақсы меңгеруі мәшһүр Жүсіп Көпейұлына шығыс поэзиясын терең зерделеуге, сондай-ақ шығыс дастандарының сюжеті негізінде құрылған жақсылық пен зұлымдық, әділдік пен зорлық-зомбылық туралы ой толғайтын Гүлшат Шеризат, Ғибратнама, Баяннама дастандарын жазуға мүмкіндік берді. Халық ауызекі шығармашылығының дәстүрінде адамдар мен қоғамның түрлі жағымсыз тұстарын әшкерелейтін шайтанның саудасы, екі жігіт пен шалдың әңгімесі және де тағы да басқа мысал өлеңдер жазды. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының шығармаларында көтерілген қандай өзекті мәселе болмасын, олар бүгінгі күнге дейін өз маңызын жоғалтпаған. Баянауылдан мақаласында ол өз халқына қолөнерді қолға алып, құр босқа күн өткізбей білім үйренуге кеңес береді. Ол оқырманды білім мен ғылым қажеттігіне сендіреді. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы ғылымға деген талпынысын бас мақсаты санап, байлыққа деген талпынысқа пайдаға кенелуге қарсы қояды. Тек білім мен ғылым оның пікірінше ақиқат мен шындыққа қайырымдылыққа келеді. Ал байлыққа ұмтылу адамның рухани азғындануына, оны мақтаншақтыққа, өркөкіректікке итермелейді. Өлең жазумен қатар ауыз әдебиеті үлгілерін жинап бастырумен де айналысты. Бұқар жырау, Көтеш, Шортанбай, Шөже, Абай өлеңдері мен Сұлтан Махмұд Торайғыров туындыларын хатқа түсірді. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы ұзақ жасап, талай тарихи кезеңдерді басынан кешірген ақын. Мәшһүр Жүсіптің ұзақ өмірінде шығармашылық жолының да талай-талай кезеңдері, бел-белестері болған. Бұл ақынды өзінің қатарлас, иықтас әріптестерінен оқшауландыратын ерекшеліктер. Оның есімі Павлодар облысы Баянауыл ауданының Жаңажол орта мектебіне берілген. Сондай-ақ Баянауылда ағартушының музейі де бар. Жерленген жерінде демеушілердің қаражатына қасиетті жер саналатын кесене тұрғызылды. Мәшһүр Жүсіп көзі тірісінде көріпкелдік қасиетке ие болғандықтан қасиетті атанған.
Өңірдің бас мешітіне де мәшһүр Жүсіп Көпейұлының есімі берілді. Сонымен қатар ойшылдың шығармашылық мирасы Қазақстанның әдебиеті мен қоғамында ерекше орынға ие. Атап айтқанда, оның шығармашылығы мен қоғамдық қызметіне арналған 20 томдық шығармалар жинағы жарық көрді. Сұлтан Махмұд Торайғыров атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапхана мәшһүр Жүсіптің мұрасына ерекше көңіл бөледі. Солайша, өлкетану жұмысының шеңберінде қызметкерлер Павлодар Ертіс өңірі толық мәтінді деректер қорын жүргізеді. Мұнда мерзімді басылым беттерінен мәшһүр Жүсіп Көпеев туралы ақпарат таныстырылған. Кітапхана сайтында есімдер шоқжұлдызы, Павлодар облысының мәдениеті мен өнері және Павлодар Ертіс өңірінің әдеби картасында ақын туралы ақпарат ұсынылған. Бұл материал да ұлы ағартушының мерейтойына арналып шығарылды.